Өңіріміз онкологиялық сырқаттар бойынша көш басында, оның алдын-алу шаралары қалай атқарылып жатыр. Тұрғындар нені білу керек, тілшіміз зерделеп көрді. Онкологиялық дерт адамның кез-келген дене мүшесінде болуы мүмкін. Оның жүктелуі, ісіктің орналасуы және түрлі факторларға байланысты болады. Жалпы бұл аурудың 100-ден астам түрі бар, дегенмен кейбір түрі өзгелеріне қарағанда жиі кездеседі. Жалпы онкология дегеніміз бұл адамның ағзасында пайда болатын қатерлі ісік. Жалпы қатерлі ісік пен қатерсіз ісіктердің айырмашылығы қатерлі ісік пайда болған мүшені және де қоршаған ортадағы мүшелерді қабынып, кейін бұлардың функцияларын нашарлатады. Қатерсіз ісік деген ол тек қана өсіп ұлғайып жүреді, бірақ қоршаған ортадағы мүшелерді зақымдамайды. Бүгінгі таңда облыстық онкологиялық диспансерде ашық есік күні айына бір рет өтіп тұрады. На сегодняшний день в онкологическом диспансере состоят 13292 пациента. Қазіргі таңда онкологиялық диспансер есебінде 13292 науқас бар. Сырқаттану бойынша біз 2023 жылы Солтүстік Қазақстан облысы, Шығыс Қазақстан облысы, Қостанай облыстарынан кейін 4-ші орындамыз. Көрсеткіш 326.9-ға жетті. Ал өлім жітім бойынша Абай және Шығыс Қазақстан облысынан кейінгі 3-ші орындамыз. Сырқаттар бойынша 1-ші орында колоректальды обыр, 2-ші орында сүт безі обыры, 3-ші орында өкпе ісігі, 4-ші орында асқазан обыры және 5-ші орында жатыр мойны обыры. Рак легкого, рак шейки матки. Қатерлі дерттердің алдын алу адам өмірі үшін маңызды міндет. Оның алдын алу үшін обырдың неден пайда болатынын түсіну қажет. Жалпы онкологиялық аурулардың тек қана пайда болатын бір себебі жоқ. Бұлар көптеген факторлардың әсерінен пайда болуы мүмкін. Бұлардың ішінде жаңа адамның күнтізбелігі бар, адамның тамақтануы бар, адамның созылмалы аурулары бар, экологиялық фактор бар, тұқым қуалаушылық факторы бар. Және де сол сияқты көптеген себептер кездесуі мүмкін. Қатерлі ісіктің белгілері көбіне оның сатысына, сондай-ақ дененің қай жерінде орналасқанына байланысты. Десе де әлсіздік, тез шаршау, салмақ жоғалту сияқты құбылыстар онкологиялық аурудың алғашқы белгілері болуы мүмкін. Онкологияның белгілері екіге бөлінеді: жалпы және жергілікті. Жалпы дегеніміз бұл қатерлі ісік пайда болған кезінде бұл қатерлі ісік өсу үшін өзіне көптеген қоректі затты қамтамасыз етеді, яғни энергия. Сол себептен бүкіл адамның ішіп жатқан асы, бүкіл қоректі заты сол ісікке кетуі мүмкін. Сол себептен жалпы симптомдар пайда болуы мүмкін. Ол дегеніміз адамның салмақ жоғалтуы, одан кейін әлсіздік, бас айналуы деген сол сияқты жалпы өзгерістер болуы мүмкін. Және де екінші, бұл жергілікті. Жергілікті бұл қатерлі ісіктің қай мүшені зақымдайды, сол мүшеге байланысты клиникасы болуы мүмкін. Дегенмен қатерлі ісік бастапқы сатыларда еш белгі бермеуі де мүмкін. Ол сатыларды өткізіп алған жағдайда дерттен айығып кету қиынға соғады. Осы себепті скринингтік бағдарламалардан уақытылы өтіп тұрған абзал. Ол денсаулықты сақтап, қатерлі ісіктің алдын алу үшін көп көмек тигізеді. Жұлдыз Қабылденова, Медет Кәрім, ақпарат.